әлемді 6 күнде жаратқан екен. Шексіз бос жаханда ең алғаш 7 қабат аспан мен сәулелі нұр пайда болыпты. Одан соң өзен, көл, таулы қырат өрнектелген жер ана кілем іспеттес төселіпті. Ғаламның пайда болуы туралы Құран Кәрімде осылай делінген. Содан бері көне шығыс үйінің төрін кілемсіз елестету мүмкін емес. Қала берді түркі шеберлерінің қолынан шыққан дүние, өрнекті кілемді әлемнің әр түкпірінен табуға болады. Шығыста кілемді үйдің табалдырығынан бастап төсеген. Көшпелі өмір салтын ұстанған түркі тілдес халықтар үшін киіз үй, кілем, алаша, текемет секілді қолөнер туындысымен көмкерілуі шарт. Жан-жақты қоршаған тас қырат, жапан дала арасында көз жауын алатын түрлі гүл, ағаш, құс, жан-жануар бейнеленген кілемдер ғажап ертегі іспеттес. Көне жазбаларға сүйенсек, Хазыров патша сарайында Арабия түбегінің жаулап алғанына орай сонау 6-шы ғасырда көктем кілемі тоқыла бастаған. Алтын жіп ерімі, жібек және гауһар асыл тастармен сәндеп тоқылған гүл бақша биіктігімен тең ғажайып кілем салмағы бірнеше тоннаға жеткен. Парсы астанасын арабтар жаулап алып, құнды дүниені талап, бірнеше бөлікке бөліп, өздерімен алып кетеді. Еуропаның патша сарайлары орта дәуірдің өзіндақ, дәлірек айтсақ 16-шы ғасырда түркі шеберлерінің қолынан шыққан кілемдер үшін сауда-саттық экспедицияларын ұйымдастырып отырған. Дәурені жайнаған ғажап кілемдердің атағы дүниенің төрт бөлігіне тарайды. Совет одағының тұсында әлемді дүр сілкіндірген жаңалық ашылды. Орталық Азия мекенін қоныстанған халық бұдан 2500 жыл бұрын кілем тоқу өнеріне ие болған. Мұның дәлелі ретінде 1949 жылы Алтай өңіріндегі Пазырық обасынан табылған тарихи құндылықтарды келтіре аламыз. Қорғандардың бірінен бұғы, құмай, жылқы бейнеленген қатты киіздің бөлігі табылды. Ғалымдар бірнеше мың жылдық өтсе де, кілем тоқудың әдіс тәсілдері өзгеріссіз қалған деген таңға жайып тұжырымға келді. Совет өкіметі тарқап жатқан кезде ұлттық сана сезімдейді, оянған соны. Қарап отырсаң, осы қазақтың қолданбалы өнері өте терең тарихта жатыр. Жаңағы біздің халықтығымызды, елдігімізді білдіретін тікелей бір нышан. Соның бір зерттелмеген дүниесі қазақ кілемі екен. Базырық қорғанынан табылған киіз бетіндегі ою өрнек пен оның жасалу әдісі қазақтың сырмағы мен түс киізінен аумайды. Тарихшылардың түйіндемесін негізге алсақ, тоқыма өнері орталық Азия көшпенділерінен бастау алған. Өйткені түс киіз, кілем, текемет, алаша, мұның бәрі суық пен ылғалдан қорғап қана қоймай, кіреберіс есік пен жердегі төсеніштің де қызметін атқарды. Қазақ халқының салт-дәстүрінде кілеммен ұштасатын тұстар аз емес. Қазақтарда да қызыл өте жас қызға берген жасауы қызыл түсте берген. Енді жанып, жайнап көрінсін деп, ана ішіне орнаменттары, тұмарша орнамент солары қойылған, тұмарша енді ана әлгі қызды жас жұбайларды сақтап тұрсын дегендей көп ана орнаменттарменен сөйтіп салған. Енді қызды алып шығып кетеді ғой, сонда керуен баяғыда бізде көшпенді халық болғанбыз ғой, сол қызды алып кетер кезде мына керуенге салып, неге салып, қоржын, ана кілемдерін салып сөйтіп қызды ұзатқан ғой. Тек қана дәстүр емес, мына Абылай ханды ұлықтау кезінде де ақ киізге орап халық кәдімгі қошемет көрсеткен. Хас шебердің қолынан шыққан қолөнер туындысы тарихи құндылық. Себебі әрбірінде кейіпкер, сюжет желісі және өзіндік құпия бар. Ғасырлар бойы шығыс кілемдері адам санасын таңғалдырып келеді. Мұндай ғажайыптың түп төркіні неде? Қолөнер бұйымдары бүккен құпия қандай? Археологиялық ескерткіштерден әрдайым адам өмірінің көрінісін көруге болады. Ой өрнек адамның ішкі жан дүниесін, нық табиғатқа деген көзқарасын көрсеткен құрал. Толқын, құс, белгі мұның бәрі тектен тең емес. Толқын су, құс көктегі тәңір, ал белгілер күн мен өмірдің шексіз айналымын көрсетеді. Адам, жан жануар, құс түркі халықтары салған өрнектерінің басты тақырыбы болған. Құс
Соның салдарынан үй жиһаздары түрлі әбзел мен тұрмыс заттарынан біріне-бірі ұқсас белгілерді байқауға болады. Жазу кейінірек келді, ал қоршаған табиғатты бейнелеу бұрыннан келе жатқан дәстүр. Жазуға көпшіліктің қолы жетпегені белгілі. Тоқымашылар қарапайым халық қой, ал тоқу жазу сызуға дейін пайда болған өнер түрі. Ислам діні таралғалы Аллах жасаған адам, жан-жануарды бейнелеу күрт тоқтатылды. Оның орнына өрнектер түрлі белгімен Құран сүрелерінің үзінділерінен сыр шерте бастады. Исламның келуі намаз оқуға арналған төсеніш жай намаздың пайда болуына әкеледі. Оның бетінде араб тілінде «Бисмиллахи рахмани рахим» деген жазу бар. Жай намаз мұсылманның мешітте не үйде пайдалануына арналған төсеніш. Әр үйде қонақтарға арналған бірнеше жай намаз болу шарт. Жай намаздан басқа еденге алашан төсеген, қалғаны тек қабырғаны сәндеуге арналған. Егер Құран сүресі көрсетілсе, жерге төсеуге болмайды. Жай намаз бетіне келесі дүние жұмаққа өтетін қақба, михраб бейнеленеді. Екі әлемнің қиылысы болған кілемшедегі нұрлы сәуле санаға келесі дүниеге өту үшін арналған шекара деген астарлы ой салатыны сөзсіз. Ең көп кездесетін түстер жасыл, қызыл, ақ. Әр қайсысының өз мағынасы бар. Мысалы, жасыл жұмақ бақшасын, қызыл патша түсі, ал ақ барша түрлі түстің бастамасы дегенді білдіреді. Кілемнің адамды аспан әлеміндегі жаңа белесіне көтереді деген сенім сүйемелдеуімен ұшқыш кілем жайында аңызға да жеттік. Енді кілем халық ертегілері мен бейнелеу өнерінде кездесетін ғажайыптың біріне айналды. Қазақ халқының дәстүрлі бұйымдарында қару жарақ өнері, киіз үй жиһаздары, зергерлік әшекей, кілем тоқу, алаша мен түс киіз басу, ыдыс аяқ және киім кешекте ою өрнектің сан түрі қолданылған. Қазіргі таңда оюдың 200-ден астам түрі белгілі. Егер де ары сары даланы алатын болсақ, мынау Жизақ өңірінен болсын, әлде мына Арқа өңірінен болсын бір кілемдер келіп қалады. Тура жеріне сай сарғыш нақыштар көбірек. Бір үйлесімді әдемі сарғыш түстес. Егер де сырдың бойы сулы, нулы, әлде жаңағы әңгірен, жоғар жағы әңгірен қазақтар мекендеген тамаша. Енді ол кейінгі кілемдер тоқып жатқан дәстүрлі жерлер ғой қазіргі. Сол жерлерден осындай бір қою, қошқыл, қанық бояулы қазақтың масаты кілемдері шығып қалады. Ою өрнектің ең бастысы мүйіз. Осының негізінде басқа да белгілер туындайды. Тек атаулары ғана өзгеріп отырған. Дәл осы мүйіз белгісі түксіз кілем алашаны тоқуда кеңінен етек жайған. Текеметте бұл жүннің ең негізінде орын алса, сырмақта екі түсті жүннен ойылып бастырылады. Бас құра алашаның ортаңғы деңгейі мына үш бәйтеректен тұрады деп санаймын. Ағарыс, бегарыс, жанарыс. Бұл сыйлы ағаш, киелі ағаш. Киелі ағашқа қазақтар әрдайым тұмарша байлаған. Екі иығында періштесі бар. Жаңағы ата бабаларымыз рухани дүниесі бай. Мынау осы бұрыштама шығыста рухани дүниелікті білдіретін арнамент саналады. Осы рухани дүниесі бай ата бабамыз осы киелі ағаштың әуесінде мекендеген деген бір әңгіме өзі үйлесіп тұрады. Қарасаңыз, Египеттен, Мысыр елінен Хелван университетінен келген профессор Мұхаммед, сол кісі Мұхаммед жазуын оқып кетті. Ол сол кезеңдегі ислам дінімізден хабар береді. Шығыс кілемінің басым бөлігінің ортасында ашылған гүл ретінде бейнеленген медальон бар. Оның мағынасы сан алуан. Отты жанар, аспанға қарап тұрған гүл. Мешіт күмбезіндегі айналы өрнектің түрі деп жатады. Кейбір кілемдер тік бұрыш жиынтығынан тұратын белгілермен өрнектелген. Бұл әр әулиеттің өзіндік таңбасы болып есептелінеді. Гүлмен безендірілген кілем көркем, бірі шекті ғұмырды бейнелесе, анар егістікті мол беретін құнарлы жер, бадамгүл тұрғындардың ұзақ жасауын, бұтақ өмір ағашы деген ұғымды білдіреді. Геометриялық элементтер төрт бұрыш, қиық және басқалар көптеп кездеседі.
бұл ауыл шаруашылығымен тығыз байланысты. Үш бұрыш қорғаштау, алты төрт бұрыш құнарлылық, су, жер деген ұғыммен жасалған. Орталық Азияда тоқылатын кілемдер өзара ұқсас келеді. Мысалы, бұл секілді өрнектер. Мұны қытайлықтар да қолданады. Бұта үнді киімдерінде көптеп кездесетін өрнек. Әр елде оның мағынасы әртүрлі. Бұл түрік қияры, су тамшысы, құрма, жаңғақ, тіпті жалаңдаған от тілі де болуы мүмкін. Көне өрнектердің біріне парсының барлық тәрізді мах белгісі жатады. Бұл парсы аңызындағы толғанайда көтерілетін балықтың кілемге түсірілген бейнесі. Тоқылған кілем өрнегінің арасынан кейде арабша келтірілген туындыгердің есімін оқуға да болады. Егер кілем атақты шығармашының қолынан туындаған болса, оның құны бірнеше есеге дейін өседі. Осындай шығармалар кейде бір тума сәндік қолданбалы өнер туындысы ретінде бағаланып, көркем сурет, зергерлік өнермен көне қару-жарақпен қатар қойылып жатады. Горбачев Үндістанға барар сапарында одақ республикаларына сыйлық дайындауын тапсырма береді. Барлық заттың ішінен Индира Ганди бейнеленген мына кілемді таңдап алды. Раджив Ганди бұл сыйлықты үлкен ықласпен қабылдапты. Мысалы, Насими бізге белгісіз, сондықтан бейнесі де дәл емес. Ал Гейдар Алиев біздің арамызда болған тұлға. Тіпті Алиевтің өзі Камиль мені кілемде суретшілерге қарағанда дәлме дәл түсіреді деп айтқан екен. Күні бүгінге дейін сапалы кілем жылдан жылға өз қасиетін сақтайды деген ұғым бар. Расында да шеберлер енді ашыған жүзім шырыны шарап емес, жаңа тоқылған кілем әлі кілем емес деп жатады. Ертеректе жаңа тоқманы базар алаңына тастап, үстінен мыңдаған адамды жүргізген. Соңынан кілемге назар салсаңыз, оның жүні түтіліп, мамық және жұмсақ бола бастайды. Тоқымашылар нағыз шебер тоқыған кілемнің жыртылып, не түсінің бозғыл тартпайтынын білген. Бұның ені бір метрді. Анам ертеректе бір бойжеткенім, қымбат кілем тоқығаны жайында аңыз айтып берді. Ол сұр жіптен тоқыған кілемі жөнсіз шығып, көңілінен шықпайды. Содан кілемге өз шашының қарасын, көзінің жасыл, бетінің қызыл әрін береді. Кілем ерекше түске боялып, отбасына дәулет сыйлайды. Ал бойжеткен өз сұлулығынан айырылған екен. Шын мәнісінде шеберлер тоқыма станогының алдында отырып, көз жанарымен шашынан айырылады. Ертегі өмірмен тығыз байланысты. Тарихи мәліметтерге сүйенсек, 15-18 ғасырда сүрген хандардың өздері қолдарынан өнер тамған шебер болыпты. Алдала шайқастары кеңінен тараған тұста жаулап алушылардың дені қолөнер шеберлерін тірі қалдырып отырған. Шеберліктің шегіне жеткен қолөнер тарландарын хандар көбіне өз сарайының маңында ұстаған. Қазіргі таңда қазақ жерінде әсіресе оңтүстікте түкті түксіз кілем тоқу өнері тараған. Өнердің бұл түріне бүгінде жоғары оқу орындарында оқытады. Бізде көркем тоқыма кафедрасы дейді. Біздегі студенттердің дені көбі осы елден, ауылдан, елдің ортасынан келген қыздары бар, ұлдарымыз оқиды. Студенттер профессионалды түрде, кәсіптік түрде нағыз қазақтың қол өнерін жетік білетін жаңағы ісмер шебер болу керек. Тарих қойнауына енсек, адамзаттың бүкіл тағдырын өрнек арқылы безендіргенін байқаймыз. Мысалы, жамандық пен тіл көзден сақтайтын белгі не Тәңір сыйлаған дүние, қоршаған орта, табиғат, махаббат пен зұлымдылықты әсерлеп жеткізетін де осы бейне. Соғыс, майдан мен шайқаста өрнектелген ту мен аттанып, соның астында мерт болып жатқан жауынгер қаншама. Бұл белгілердің көпшілігі күні бүгінге дейін адамзат жадынан еш қалмай, бізге тарих, шежіре мен өмірдің тылсым тұстарынан хабар береді. Тоқыма өнерін жасап жатқан кезде, тігіп жатқан кезде, қолғабыс жасап қасында отырған қыздарға, сол әжелеріміз, апаларымыз жаңағы ертегілер айтып, әйтсе сол ойы өрнек туралы аңыз әңгімелер айтып, сонымен қатар жаңағы тақпақ сөздер, жұмбақтар айтып, жаңағы өзіміздің ұлттық дәстүрімізде сол барынша өзі күнделікті қалыпта көтеріп отырған. Қолмен тоқылған кілем әлде де қымбат бағаланып жатады.
оның бояуы табиғи таза заттардан алынып, әр өрнегін келтіру үшін бірнеше айдан жылға дейін уақыт өтеді. Бүдірмен тегісі дұрыс түспей қалған тұс, оның құндылығын арттырмаса, азайтпайтыны белгілі. Кремді ұстап, сезіп көру қажет. Бұл деген қолөнер жұмысы ғой. 90%-ға дейін сенімділікпен кремнің қай өмірде жасалғанын айталамын. Жүннің түсі, әрленуі, бояуына қарай қай ауылдан екенін де анықтауға болады. Жасы 50-70 жылдан асқан кремдер өте құнды. Оны елден шығару мүмкін емес. Мен оны сатпас дедім. Бұл халық байлығы. Осында қалуы керек. Қазақ халқының өмірі тылсым ғарыш спеттес киіз үйінде өткені аян. Киіз үйдің табалдырығын аттаған жан, аңыз бен тарих көзі болған өрнектер әлеміне енеді. Көшпелілер тоқыған кілем беті, халық рухының биіктігі, бұдан өмір мен нағыз бостандық жайында сыр шертеді. Қазақы кілем халқымыздың ұлттық шығармашылығы, салт-дәстүріміздің күмбірлеген ең көне түрлерінің бірі. Зер салып қараған жан, кілемдегі бір-біріне ұқсамайтын әрбір түс, әрбір сызықта, әрбір символикалық таңбаларда терең астар жатқанын байқайды. Қараған сайын ойыңды тереңге тартады. Бұл шыңыраудай тұңғиық қазына. Өрнектің құпиясы мен ғажайып толы тілін түсіну уақыт еншісінде.